Ешектен емескен, тай құлындай тебіскен. Қарындасым Қарлығаш, ақырын ақтан сұрағын. Су сұрасам бал берген, жая десем жал берген. Кәрі банам қайтейін, орда жатыр зарланып, өлгенде көрген шырағын. Айналайын жанана, өлгенде көрдім бір бала. Бір ағаштың басында көгертпедің екі алма. Бір құдайдың ісі күшті, басқа салды мұнар күшті. Ырза бол ана сүтіне, тірідей бала көрге түсті. Осыны айтып болғанда, жылап, шаршап талғанда, кеттім бе деп арманда, орда жалғыз қалғанға, шығатұғын күн қайда, мынау 5 күн жалғанға. Отырды бала зарланып, кім бар, кім жоқ деп жылайды келгенше заман айналып, өлі де емес, тірі емес, өлі де емес, тірі емес, әр уақытта ойланып. Сол уақыттар болғанда зынданға кірді бір жарық, раушан болып күндіздей атқандай болды таң жарып. Мысалы гауһар шамшырақ қарады бала аңғарып, тілекті Алла берді деп, бабаларым келді деп, тәу етті барып айналып. Сол уақытта бір мысық келді жетіп жүгіріп, бір таба піскен нанды алып, балаға нанды бермекке ымқылады оңбанып. Неше күн жатқан аш бала нанды жед, мысықтан жеді нанды алып, өлмесе де өлімше болған екен сандалып. Мысықты жұмсап отырған Ғайып 40 шілтен. Баланы сүйіп қолға алып, кетпесін деп бала өліп, кетпесін деп бала өліп, аруақтар тұрды қозғалып. Баланы мейірім қандырды, неше түрлі ойын шығарып, ермектесіп отырды, ермектесіп отырды, екі жаққа құралып, келеді мысық күнде алып. Сол уақытта Шұбарат алдына кесе тістеді, әр түрлі жұмыс істеді, артына кесе тебеді. Бетіне түгіл Шұбардың сыртына адам кемеді. Қаншама көп болса да Шұбарға әлі кемеді. Нешелі дәулер жабылды, бәрін де Шұбар сүйреді. Біріне бірі соқтығып қабырғасы күйреді. Біріне бірі соқтығып қабырғасы күйреді. Жоқ, қалай? Неше қатар еді? 80. Жоқ, айтам апай. Ақталып атсын. Сыртта орыс группасы тұр ма? Қыздар. Орыс группасында 2 сабағым еді. Русское отделение. Заходите. Кіріңдердіші. Аш, аш. Тұра береді олар шулап.